Ал кеше түс ауа өңір басшысының сапары ұлылар мекені саналатын Отырар ауданында жалғасты. Онда да Бейбіт Бәкірұлы бірнеше әлеуметтік нысан мен өндіріс орындарын аралап, ауданның даму деңгейімен танысты. Алдымен облыс әкімі бастаған жұмысшы топ Шілік ауылындағы Сейітжан Құртаев атындағы шағын жинақты мектебіне бас соқты. Онда бүгінде 174 бала білім алады. Ал білім ошағы 2008 жылы бизнестің әлеуметтік жауапкершілік аясында пайдалануға берілген. Жеке кәсіпкердің есебінен балалар барлық қажетті құрал-жабдықтармен қамтылыпты. Осыдан кейін өңір басшысы жаңа жер шаруа қожалығының тыныс тіршілігімен танысты. Аталған қожалық бүгінде өз кәсібін өрге домалатып отыр. Құны 12 миллион теңгені құрайтын шағын жұмыртқа өндіру кешенін іске қосқан. Кәсіпкер сол арқылы 3 азаматты тұрақпен жұмыспен қамтыған. Алдағы уақытта қожалық иелері егін және мал шаруашылығын дамытуды жоспарлап отыр. 800 гектардан астам жер алыпты. Айта кету керек, Отырар ауданы кеңес кезеңінен бері жүгері өсірумен төңірекке танылған аймақ. Мұнда суармалы жердің басым бөлігіне әлі күнге дейін аталған өсімдік егіледі. Алайда күні кешеге дейін ауданда оны тереңдетіп өңдеп сақтайтын орын болмаған. Енді міне осы олқылықтың орны толып отыр. Аудандағы индустриалды аймақта құны 250 миллион теңгені құрайтын Отырар дән жауапкершілігі шектеулі серіктестігі іске қосылды. Аймаққа ат басын арнайы бұрған облыс әкімі аталған кәсіпорында болып, ондағы атқарылып жатқан шаруалармен танысты. Кәсіпкерлермен кездесіп, Отырарды енді өндіріс ошағына айналдыру керектігін жеткізді. Ол үшін мемлекет тарапынан барынша қолдау көрсетілетін болады. Мақта. Мақта и балбақша, и ауыл шаруашылығы. Мал шаруашылығы. Бәрі жоспарда ма? Жоқ, біз мақта бейі, мақта менен жүзім. Жүзім бар. Бар. Енді мұны әлі жоқ, жоспарда. Индустриальный аймақта осы аудандағы барлық жалпы аймағы 97 гектар. Осы жерде кәсіпорындармен орналасады осы аймақта. Мына теміржол келіп тұр, қоршалған, барлық жағдай жасалған. Қазір жобасы металық құжатын біз бітіріп жатырмыз. Құдай қаласа, келешекте осы жерде үлкен индустриалды зона болады.